Сәлем достар, бүгін біз өте дәмді түрік баклаваларын дайындайтын боламыз. Олар өте дәмді және өте нәзік болып шығады. Бізбен бірге болыңыздар. Кеттік. Ыдысымызға сүтімізді құйып, үстінен тұз салып, венчикпен жақсылап араластырамыз. Күнбағыс майын құйып, венчикпен араластырамыз. Енді сарыуыз бен жұмыртқаны араластырамыз. Үстінен сода салып, тағы да араластырамыз. Енді ұн салып, жайлап венчикпен араластыра береміз. Және енді қолымызбен араластырамыз. Бізде осындай қамыр пайда болу керек. Қамырымызды алып, 4 бөлікке бөліп, осындай шариктер жасайтын боламыз. Және оны столдың бетінен алып, 20 минутқа қойып қоямыз. Енді жаңғақтарды блендерде өткіземіз және үстінен ақуызды салып, жақсылап араластырамыз. Енді бағанағы шариктерімізді алып, осылай жаятын боламыз. Қамырымыз осындай нәзік және жұп-жұқа болып шығу керек. Енді видеода көрсетілгендей қылып былай істейміз. Сосын үстінен бағанағы жаңғақтарымызды қасықтап салатын боламыз. Жаңғақтарымызды қасықтап салған соң, екі жанынан видеодағыдай қылып жауып қоямыз. Енді пышағымызбен кесеміз. Видеодағыдай қылып. Баклаваларымызды алып, осылай екі жанынан қысып, шетке қойып қоямыз. Сосын осы тапамызды алып, баклаваларымызды дәл осы видеодағыдай қылып қойып қоямыз. Дәл осылай қойып болған соң, үстінен сары майымызды ертіп, осының үстінен құятын боламыз. Содан соң пешке салатын боламыз. Баклаваларымыз пісті және оның үстінен біз сиропымызды құямыз. Сироптың рецептін түсіруді ұмытып кеткен соң, сіздерге астында қалдыратын боламын. Енді баклаваларды осылай әсемдеп, жеп көретін боламыз. Олар өте дәмді және өте керемет болып шықты. Менімен бірге жасаңыздар.